Қайырлы күн, сіздермен бірге Ләззат. Бүгін үй жағдайында бринза дайындайтын боламыз. Келесі кезекте сүтімізді қайнағанға дейін ысытып, уксусымызды қосып, бір келкі араластыратын боламыз. Қыздар, бұл жерде міндетті түрде қолдың сүті керек болады. Уксусымызды құйып, бір келкі араластыратын боламыз. 1-2 минутқа жетпей, сразу сүтіміз уже ыдырап, қасығымызға жабыса бастайды. Осылай ыдырап, толықтай сарысуы бөлінгеннен кейін барлығын сүзіп алатын боламыз. Келесі кезекте дәл осылай қалған сарысуларын толығымен шығарамыз. Келесі кезекте 2 минутқа микроволновкамызға қойып алып, қайта формаға келтіретін боламыз. Бізде тағы да артық сарысуларымыз шығады. Келесі кезекте өздеріңізге ұнаған кез келген формаға келтірсеңіздер болады. Мінекей біздің бринзамыз дайын болды. Дәмі деген өте ерекше екен. Барлықтарыңызға дайындауға кеңес беремін. Кез келген нанымыздың немесе тоқашымыздың бетіне салып, 1,5-2 минут көлемінде микроволновкада ерітсек, керемет созылып, керемет балқиды екен. Сіздермен болған Ләззат. Менің каналыма тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ас болсын.